Бірге мен, Ватимисім и Джоке. И достар, бүгін біз неге бұндай болдық десеңіздер, достар, бүгін біз мына базаға кіретін боламыз, нуб базаға. И достар, неге біз осындай киім киіп алдық десеңіздер, достар, мына жақта ана екі нубты көріп тұрсыздар ма? Жительдер көріп қоймасын. Осы екі жительдер, достар, қазір біз игрок болып кірсек, олар бізді кіргізбейді. Сол үшін біз, достар, нубский неді киім киіп алып және өзіміздің бетімізді нуб қылып алдық, достар, иә. Опа. О, қалайсыңдар, Саламатсыздар жительдер, нубиктер? Қалайсыңдар, жақсыңдар ма? Сендер нубиксіңдер ма? Иә, біз Иә, біз нубпыз ғой, көріп тұрсыңдар ма? Қара түрлері, түрлері қараңдар, мен нубпын ғой, мен нубпын. Міне, менің қолымда неді земля бар, жер. Міне, иә. О, құм бар. Қараңыздар. Сендердің ең күшті нәрселерің ол құм ғой, менде де құм бар, міне. О, сендерде құм бар ма? О, бопты, сендер нубиксіңдер. Қай қаладан келдіңдер? Бұл нубтар қаласынан келдік біз. Иә, біз Нубик қаласынан келдік, иә, Нубик Тедик қаласынан келдік. А, бәсе, бопты, бопты. Кіре берейік, кірдіре берейік па, братан? Иә, кірдіре берейік болады. Бот, бот, рахмет, рахмет, давай. Болды, болды, рахмет, рахмет. Давай, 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 темесін кіріп кетейік. Охо. Так, Вау. что там, Вадим, көрдің ба ол не ма? Йо. Мынаның бәрі жердің саған. Блин, ей, мына кустик не істеп жүр мына жақта? Дұрыс қой, кустик жақсы көреді ғой. Блин, қуат екен ол, а? Кел, мыналардан сұрап көрейік та. Мына өмірлері қандай екен, давай. Ей, қалайсыңдар? А, ей, қалайсыңдар, жительдер, нубиктер? А, жақсы, біздің қалайсыңдар? Сендер вообще кімсіңдер? Біздің ауылда не істейсіңдер? Біздің сенің ауылына келіп келдік қой біз. Ана көруге біз ауылдан келдік қой. Дедіктің ауылынан білесің бе? А, иә, білем, білем. Біздің ауылға қош келдіңдер. Иә, рахмет, рахмет. Деген ол жақта өмір сүреміз ау, мен ойлап отырмын мен. Не? Мынау бір кубик. Не мынау? Не ол? Анау. Так, туалет. Так, тұршы. Oh my God. Ей, қуасың ба? Чап, чап, чап. Қасым, Вадим, не істеп жатырсың? Келгеннен өзің не проблема шығардың ғой? Ей, оның ішінде адам бар екенін көрмедім ғой мен. Қуасың несің? Ей, бопты, бопты, кешіріңіз, кешіріңіз. Кетті, келсе құдықтар бар оның. Ема құдықтар бәрі ішін лай басқан. Лай, лай, лайдан жасалған, бірақ ішінде су таза сияқты. Иә, су таза сияқты. Кәне, қолын ұстап көрейікші. Сүй ішін, сүй, сүй түсіп көрші, не бар, көрші. Жоқ, екен. Бірақ Жер, бұл жақтағы көрініс өте жақсы. Мына жерден жасалған, қарасаң бәрін. Иә. Бір көт. Мына жақта, ема, Достар, мынаның қараңдар, барлық ауыл көрініп тұр ғой мына жақта, достар. Басы Қараңызшы. күшті екен нубиктердің. Кустиктарды бір кесіп кесіп болса, мынау кустиктар ғой, типа тамағы ма сондай ғой, түсіндің ба? Ой, блин, аяғыма кіріп Абай кетті ғой мынау. тікенек қой бұл. О, Так, өсті мына кустик. Ішіне таяқшалар шығады, мына таяқшалар. Мынау не тағы, Жүке? Не болды анау? Нормально. Мынау не тағы, Сұрақ көрсетейік, Жүке? житель тұр ғой. О. Житель, мынау не? А, бұл бізде біздің машинамыз. Бұнымен біз айдаймыз. Опа, Машиналар. Все болды. Так. Бір машина алдым өзіме. Мына машина жүрмейді ғой, е, Көрдіңіз ғой машинаны? Қалай жүреді бұл машинамен, мен түсінбедім. Бұл не емес па бұл? Лодка емес па бұл? Суда жүру керек қой. Бля, не, достар, мен Қайық түсінбедім. қой, қайық бұл. Мына жаққа қоясың мұны, қара. Е, мына вообще жүрмейді ғой, қуады екен ғой мынау, а? Бір түрлі екен, түсіріп айтайын сіздерге. Кустиктерін асындырамшы. Опа, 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 опа. Так, біз біреуін алайық. Ал не мынау? Мынау не мынау? Асхана. Мынау ма асхана кішкентай емес па? Сұрашы, не қандай тамақ бар деп. Сәлеметсіздер ме, сіздерде қандай тамақ бар? Бізде еда картофель бар және Рахмет, рахмет. Ішіне кіріп көріп ала берейік, болыпты, болды ма? Давай. Қуасың ба? Қайда қаламыз? Жеп қойдық ғой. Көріп не бар ішінде? Енді. Ішіне ішіне жейтін тамақ алу керек. Сәлеметсіздер ме? Oh my God. Мынау не, достар, қуады екен ғой? Мынау не, достар, вообще? Адам жаман жоқ қой вообще. Жейтін бір нәрсе алса болды. Фу, блин. Ай, борщ, борщ әдемі кетті. Мен жемеймін, бұл дерево біртүрлі ғой, ё. Борщ әдемі кетті. Осындай жеман адамдар машы, машы. Басқа жаққа барып көрейік енді, нақты бәрін көріп шықтық. Енді көріп тұрсыз, нақты тағы кустиктер бар да. Серіктер өсірмеген. Так, мына жаққа кеттік, мына жақта. Мына жаққа келші. Ата, склад па бұл, не сонда? Сонда шығар, аш. Не бар? Ого, золото бар ғой мына жақта, ема. И жейтін нәрселер де бар Жейтін екен. нәрсе. Су бар екен. Не, онда ядовитый картофель сынан жейтін жақта нормально зат болса. Е, тұқым да бар екен ғой, е, тұқым. Тұқым, тұқым онда не вообще, не сауыттар тұратын жерде тұр, түсінбедім. Жынды осындай өздерінің сондай нәрселер бар да. Фу, мына жақта зомбилардың терілері жоқ, блин. Болып кетті. Басыңдаршы, достар. Ішіне бір О, мынау не тағы? кесіп алып болсын. Соны көрейікші. Сәлеметсіз, сәлеметсіз бе? Аня, бұл бүгін не бұл? Айтайыншы ба, не бұл? А, бұл бізде паркур. Осы паркурды тек қана күшті адамдар, күшті нубиктер ғана істей алады. Ал біздің деревняда ешкім бұл паркурды істей алмайды. Бүйтіп өтейін білмеймін, уайымдама, уайымдамайсың, давай, сен өтіп өтсей, көрейік, давай. Уа, бопты деп өтейік. Мен сені күтемін. О, достар, мынаны қараңдар. Кәнеки, кеттік ендеше. Опа. О, достар, артқа, астыға қарамау керек, достар. Давай, өте берсін, Опа. сен. Опа, Құлап кетпе, давай, абайла, абайла. Опа. Опа, О, ой. Все, достар, нормально, жақсы екен. Кән, и... Достар, мынау не тағы? Не бар, не бар, не Золото. бар? Не бар екен? Алтын. Ішінде бір алтын бар екен, болды. Топтан қайта бер, негізі нормально. Нуктар үшін білесің бе, бір блок алтын өзі көп тұрады, білесің бе? Так что ше жүрек түсе бер, түсе бер, давай. Достар. Нақты жейтін тамақтар екен. О, мына жақта нормально жейтін тамақтар бар екен ғой, мына. Олар андай кустиктер істей береді, а, достар, айтыңыздаршы. Білмедім. Сәлеметсіз бе, не? Нюк мужа бұл, не бұл? Түсінбедім. Бұл бізде нубский портал. Не бұлар О, ағаштар? достар, қараңыз, бұл ағаштар ғой. Ого, землядан жасалған. Ого, бірінші рет көріп тұрмын. Сұрап көрші, не ол? Ого, мынандай қараңдар. Ого, достар, мынаны қараңдар. Бұл жерден жасалған алма ма? Жерден жасалған алма? Иә, землядан жасалған алма. Жеп көрші, не? Кән көрейікші. Дайын бар. Не деп? Ей, ей, Витюр, мына алма осы ағаштан істелген ба? Иә, бұл ағашта землядан жасалған алмалар бар. Жеп көріңдер, өте дәмді. Біз өзіміз жедік. Иә, иә, кәдімгі. Кішік дәмді. Ё-моё, фу, еба. Жемей қойма, сен мына саған ше, мына саған аштан қылдыратын голод два дейді. Ой, достар, мынау не тағы, достар? Фу, блин, кеттім мынау, блин, не мынау вообще? Тамағыма тұрып қалып, да, жаман сасып отыр ғой енді тамақ. Енді аузыммен жаман сасып отыр ғой, достар, мынау не тағы? Ой, жаман, мынау алма керек. Сол ғой, мен алма жеп қояйыншы, нормально. Так, короче, болды ма? Ішіне ішіне не бар көрдік. Достар, енді біз жайлап қайта береміз ғой, өйткені көретін шанс жоқ бізде. Сол, достар, мына жақта біртүрлі әйтеуір ауылдары тамақ жейтін аз өте. И бірақ неде тас және ше земля и және осы кустиктер көп, бірақ тамақтар аз ғой, достар, қалай сонда бұлар әлі жүр? Білмейміз енді. Достар, комментарияға тағы кімнің ауылына барайық, соны жазыңыздар. Соны мүмкін баратын шығармыз біз, қаяқтан білесіздер, жаза беріңіздер комментарияға. Оу. Енді бүгін видео негізі күшті болып шықты. Нубтардың деревнясын көрмеппін ше вообще. Мен де ғой. Мен бірінші рет көріп тұрдым. Негізі зор екен. Бопты, достар, біздің осы ролигіміз до конца жетті. Достар, кім соңына шейін қарады, сол өте өте күшті адам. Ал, достар, біз соңына жеттік. Сіздермен болған мен, Әтемесім и Чүкке, давайте. И давайте, давайте.